Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizlerde jaratkan, jaratuşu Allah Tağlağa sansız madak, ardaqtı aziz peygamberimiz Muhammed Mustafa'a köptegen salavatlar men selimder bolsın. Esselamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Kadirli körürmender, hürmetli jamaat. Adettegidey, biz dersimizde ardaqtı peygamberimiz oğan Allah'ın salavatı men selimi bolsın hadislerin okuda jalgastıratın bolamız. Bugünkü hadisimizga keler bolsaq, ardaqtı peygamberimiz oğan Allah'ın salavatı men selimi bolsın özün hadisinde bılay deydi. Aleykum bis-sidqi. Sendirge turalıqta, şınşıldıqta boludu öset etemin. فَإِنَّ الصِّدْقَ يَهْدِي إِلَى الْبِرِّ وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ. Өткені шыншылдық, турашылдық ол жақсылыққа жетелейді. Ал жақсылық ол жәннатқа апаратын жол дейді. وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَصْدُقُ وَيَتَحَرَّ الصِّدْقَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللّٰهِ صِدِّيقًا. Сондай бір кісі болады. Ол әрдайым шыншылдықты туралықты айтады. Сол сөзінен айнымай туралықты шыншылдықты айтқаннан кейін Құдай Тағаланың құзырында шыншыл, турашыл пенделердің, құлдардың қатарынан болады. وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ. Ал сендерге өтіріктен, жалғаннан сақ болуды өсиет етемін. فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ. Өйткені өтірікшілдік, яғни жалғандық адамды күнәға алып барады дейді. وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ. Ал күнә ол жаһаннамға, тозаққа алып баратын жол дейді. Уама язалу ар-раджулу якзибу ва йатахаррал казиба хатта юктаба индаллахи казабан. Сондай бір кісі болады. Ол үнемі жалған сөйлейді. Ол жалған сөйлейді, сөйлейді, соңында Алла Тағаланың құзырында өтірікші, казаб адамдардың қатарында өтірікші деген санатқа қосылып, өтірікші деген адамға айдалады, сол санатқа қосылады дейді. Міне ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біздерге екі нәрсені айтып жатыр. Біріншісі турашылдық, шыншылдық деді. Яғни адам баласы шыншыл болса, шындықты айтатын болса, яғни сөйлегенде өтірік айтпайтын болса, рас сөздерді айтатын болса, шынында да ол айтқан шыншылдығы, рас сөзі оны жақсылыққа жетелейді. Әрине, әрбір жақсылық ол жәннатқа апаратын жол. Тіпті кейде пенде рас сөздерді айтқан сайын, турашылдықтан, айнымағандықтан ол шынында да Раббымыздың құзырында шыншылдардың қатарынан орын алады дейді. Шында да біз әрбір ісімізде, әрбір сөзімізде шыншыл болатын болсақ, ол шыншылдардың қатарына жетудің өзі үлкен мәртебе, үлкен бақыт. Өйткені бұл шыншылдық деген ол сыддиқ деп келеді, Құранда да келеді, ардақты пайғамбарымыздың хадистерінде келеді. Сыддық деген кім? Ол шыншыл, шыншыл құлдар. Ол шыншыл құлдардың өздерінің мәртебесі болады. Ол осы дүниеде де, және ол дүниеде де. Бұл дүниеде деп айтатынымыз, Алла Тағала қасиетті Құранда былай деп бұйырады. Бисмиллахиррахманиррахим. Ва куну маас-садиқин. Сендер шыншылдармен бірге болыңдар дейді. Егер сіз осы дүниеде шыншылдармен бірге болатын болсаңыз,
дұрыс сөз айтатын, сөзінен айнымайтын, шыншылдықты айтатын, сөзінде өтірік айтпайтын кісілермен бірге болатын болсаңыз, иншаалла оның о дүниедегі екінші мәртебесі бар. Ол мәртебесі Алла Тағала қасиетті Құранда айтқандай, ол шында да үлкен мәртебелердің бірі, ол пайғамбарлардан кейін келетін мәртебені біз шыншылдардың мәртебесі дейміз. Яғни оған жетудің өзі екінің біріне нәсіп бола бермейді. Оның өзі ең үлкен бақыт. Ол енді ол дүниеге барғанда қияметте шында да ол сондай бір жоғар деңгейде мәртебеде болатын құлдар болады. Ол енді біріншісі Құранда айтылғандай пайғамбарлар. Пайғамбарлардың мәртебесі жоғары болады. Ол пайғамбарлар тек қана Алланың таңдаған құлдары. Ол пайғамбарлар деңгейіне өзге қарапайым адамдар жете алмайды. Ал енді екіншісі ол шыншылдар, сыддықтар. Бірақ енді оған жетуге кез келген қарапайым адам да, кез келген санаттағы адам ол мәртебеге жете алады. Бірақ оның шарты не? Шыншыл болу, дұрыс сөз сөйлеу, сөйлеген сөзінде өтірікті араластырмау. Міне, біз сыддық деген кезде, оның о дүниедегі мәртебес деген кезде осын айтамыз. Ол сондай бір құлдар шыншыл сөйлеп, дұрыс сөйлеп, ертең Құдай Тағаланың құзырында, қияметте оның екінші мәртебеде тұратын шыншылдар құлдарының қатарында орын алатын болады. Иншалла Раббым соған біздерді жетуді нәсіп етсін иншалла. Ал енді біз сыддық дегенде кімді еске аламыз? Әрине ол біз ислам тарихында жалпы сыддық деген лақапты ең бірінші болып алған ол Әбу Бәкір, Алла оған разы болсын, сол кісі еді. Өйткені Әбу Бәкір әрбір сөзінде туралықты айтатын, шыншылдықты айтатын. Және де оның сыддық болуының ең үлкен ерекшелігі неде? Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, Алладан қандай уахи алған болса, және ардақты пайғамбарымыз не нәрсені баяндаған болса, өсиет еткен болса, айтқан болса, Әбу Бәкірдің, Алла ол кісіге разы болсын, жүрегінде тіптей де күмән болмаған. Пайғамбар айтса, рас айтты деп, ол бірден қабылдайтын болған, және ешқашан оған ойланып тұрып қалмайтын, және оны бірден қабылдайтын болған. Міне сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Әбу Бәкірге, Алла ол кісіге разы болсын, сыддық деген лақап берді. Яғни біз әрбір исламға қатысты кітаптарды оқыған кезде және мәтіндерді оқыған кезде біз Әбу Бәкір деген кезде оның қасында Әбу Бәкір ас-сыддық, шыншыл Әбу Бәкір деген сөзді мәтінді кездестіреміз және сол лақапқа Әбу Бәкірдің Алла ол кісіге разы болсын жеткендігін білеміз. Міне Әбу Бәкір радиаллаху анху, Алла ол кісіге разы болсын, сахабаның сыддық болуы осы күмәнсіз иман келтіруімен ешқандай өтірік сөйлемейтіндігінің негізінде осы лақапқа жетті. Және пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, хадистің жалғасында мен сендерге жалғаннан сақ болыңдар деп ескертемін, өсиет айтамын деді. Өйткені жалған нәрсе, өтірік нәрсе, ол шынында да күнәға алып баратын іс. Ал енді күнәға алып барған нәрсе, оның соңы тозаққа алып баратыны ақиқат. Сондықтан күнә нәрседен, күнәға алып баратын өтіріктен сақ болыңдар деді. Бұл енді мұсылманға жараспайтын сипат. Ал енді шында да біз шыншыл болатын болсақ, өтіріктен сақ болатын болсақ, бұл қоғамда да, өз отбасында да, ағайын туысқанның арасында да, оның айналасында да, шында да оның берер пайдасы және оның шында да
ömür sürüğünde köp degen jaksılıklarga jeteleytini aqiqat. Mısalı, sizdin ösürüp oturgan balanız, oğlunuz, kızınız, ol eşkaşan ötürk söylemeytin bolsa, siz üçün kanday mertebe? Bizde kazak kalkında nanday bir jaksız söz kalıptasın. Basındı kesip alsa da ötürk aytpa degen. Bizler de osılay tärbiyelegen. Mine sonduktan bizdin halkımızda balların tärbiyelegen kezde ötürkten aulak bolup tek kana şındıkta ras söz aytuuda buyurgan. Solayşa tärbiyelegen. Sonduktan inşallah biz şında da ballarımızda durus söylüwge, durus söz söylüwge, ras söz aytuuga dağdılandırıp tärbiyelegen bolsak, İnşallah onun ertin kelişegi de şarkın bolat. Sonduktan qalımdarımız aytkan, her bir istin tiregi şınşıldık degen. Şınşıldık ol her bir nersenin ışında da tiregi. Şınayı niyetimizben doğru söyleyedim bolsaq, inşallah ol Allah'ın kuzurunda şınşıldar degen merdebede jazılamız. Yani Kuday'dan kuzurunda, Allah'ın kuzurunda siz bul pende, şınşıl pende, bul şınşıl sıddıktardın katarındağı, rast söylüşlerinin katarındağı pende dep, sizge sol nasip edip Allah'ın kuzurunda jazılatın bolsanız, onda inşallah ahirette paygambarlardan kiyinki derecede orın alatın bolasız. Ardaqtı paygambarımız oğan Allah'ın salavatımen selamı bolsın, tağbır hadisinde mınaday üsiyet aytadı. اضمنوا لي ستا من انفسكم اضمن لكم الجنه кимде ким маган мына 6 нәрсе үшін кепілдік беретін болса мен ол пенденің ол адамның жаннатқа кіруіне кепілдік беремін дейді біріншісі устуку иза хаддастум егер сөйлейтін болсаңдар сөйлегенде шындықты айтыңдар Екіншісі, «Вауфу иза ваадтум» «Вәде берген болсаңдар, вәделеріңді орындаңдар». Үшіншісі, «Ваадду иза уътуминтум» «Егер сендерге аманат тапсырылған болса, аманатқа қиянат жасамаңдар, сенімді болыңдар». Төртіншісі, «Вахфазу фуруджакум» «Уятты» жерлеріңді сақтаңдар, қорғаңдар. Вағудду абсаракум. Бесіншісі, көздеріңді харамға жұмыңдар. Вакуффу айдиякум. Алтыншысы, қолдарыңды харамнан аулақ ұстаңдар деді. Міне осы алты нәрсе үшін кімде-кім кепілдік беретін болса, шында да ардақты пайғамбарымыз айтқандай, ол адам үшін, ол үмметім үшін ертең жәннатқа кіруіне мен кепілдік боламын деді. Міне осы хадисте де біріншісінде ардақты пайғамбарымыз өсиет етеді. Ол сөйлеген кезде шындықты айтыңдар, шындықтан айнымаңдар. Туралықтан айнымай, әрқашан сөйлегенде дұрыс сөз, шыншыл болыңдар дейді. Иншалла бізде мынау қоғамда айналамызда, отбасымызда дұрыс сөз сөйлейтін болсақ, шындықты, шыншылдықты айтатын болсақ, иншалла бұл біріншіден жоғарыда айтқанымыздай Алланың құзырында шыншыл пенделердің қатарынан жазылу нәсіп болады. Екіншіден, ақыретте шыншылдар мәртебесінде сіз солардың қатарында орын алуыңызға иншалла осындай бір үлкен сіздің дұрыс сөйлеуіңіз рас сөйлеуіңіз сол мәртебеге жетелейді. Сондықтан пенде күмән туғызар нәрселерден бойын аулақ ұстап, әрдайым шыншылдықты, турашылдықты, жалған сөйлеуден, өтірік сөз сөйлеуден арылып, біз әрбір сөзімізде дұрыс, рас сөз айтуға дағдылануымыз керек екен. Жаратқан Алла Тағала осы айтылған хадистерге амал жасауға, оны іске асыруға
sizlermen bizlerge nasip etsin. Ve ahiru da'vana anilhamdülillahi rabbil alamin.